Тәртіп бұзған солтүстік қазақстандықтардың дені әкімшілік айыппұл төлеуден жалтаруда. Жатқылық үшін ақшалай жазалған жерлестеріміздің бюджетке қарызы 300 миллион теңгеден асады. Осыған байланысты сот орындаушыларына қаражатты азаматтардан мәжбүрлі түрде өндіріп алуға тура келіп отыр. Бұл қалтаны жұқартқан карантиннің әсері ме және айыппұлды ертерек өтеу несімен тиімді? Саят Ермек баяндайды. Айыппұл салды ма? Төлі. Алайда жасаған әкімшілік бұзушылығы үшін жауап берерде солтүстік қазақстандықтардың көбі жауапсыз көрінеді. Люди не платят активно. Әділет департаментіндегілер азаматтар айыппұлдарын төлемейді деп шырпыр. Сандарды сөйлетер болсақ, жыл басталғалы бері өңірдегі жеке және мемлекеттік сот орындаушыларының өндірісіне 24 мыңға жуық әкімшілік айыппұл түскен. Оларды қосқандағы шығатын жалпы сома 300 миллион теңгеден асып жығылады. Алайда бүгінгі дейін бұл қаражаттың небәрі 44,5 миллионы, яғни 14% ғана өндіріліп алынған. Қалған соманы тәртіп бұзған жерлестеріміз әлі де қарыз. Ал айыппұлдардан түскен ақшаның түгелдей жергілікті бюджетке бағытталатынын ескерсек, салмақ өңір қазынасына түсіп отыр. Мойнындағы айыппұлдан құтылуға жерлестер неге асықпайды? Мүмкін қалтадан қаққан карантин әсер еткен болар. Шектеулерге байланысты көбі табысынан айырылды емес пе? Бірақ мамандар бұл тұжырыммен келіспейді. Сөздерінше айыппұлдарды өтеуде солтүстік қазақстандықтар пандемияға дейін де аса белсенді болмаған. Жылма-жыл өзекті тұратын проблема екен. Жатқылық үшін жауап беру керек дейді әділет департаментіндегілер. Ол-олма ақшалай жазасын ерте өтегендерге жеңілдік бар. Принятием в 2014 году нового административного кодекса. 2014 жылы әкімшілік кодекске өзгертулер енгізілді. Егер азамат айыппұлды бір аптаның ішінде өз еркімен төлесе, сома 50%-ға қысқарады. Бірақ бұл мүмкіндікті көбі пайдалана бермейді. Ал айыппұлды өтеуге берілетін уақыт 1 ай. Егер 30 күн ішінде төленбесе, онда сот орындаушысы қарызды мәжбүрлі түрде өндіріп алады. Кейін оның жұмысы үшін қосымша ақша беруге тура келеді. Бұл артық шығын. Енді сәл статистика. Өңірде қандай әкімшілік тәртіп бұзушылықтар жиі кездеседі? Бірінші орында қоғамдық тәртіпті бұзу, яғни түнде шулау, ішімдікке тойып алып, көше кезу тағысын тағы. Жыл басталғалы бұл олқылықтар үшін 10 мыңнан астам айыппұл салынған. Ал жол ережелерін сақтамауға қатысты айыппұлдардың саны 7 мыңнан асып жығылады. Үштікті кәмілетке толмаған баласын түнде қараусыз көшеге жіберген ата-аналарға салынған айыппұлдар тәмәмдап тұр. Саят Ермек, Вадим Петков, муниципалдық телеарна.